Сәлем, достар! Достар, бүгін біздің видеоның тақырыбынан көргендеріңіздей, бүгін біздер, иә, мен гараж салған болатынмын. Иә, осындай гараж, әп әдемі. Иә, достар, мінекей, осындай гараж, сырты да осындай біздің. Иә, достар, осы жерде банямыздың іші бүкілі біткен болатын осындай. Короче, достар, иә, менің короче, менің гаражым осындай. Көрсетейін ішінде, менің ішімде бэхам тұр, мінекей. Мына жерде, короче, істейтін заттар: шеге, пеге, балта, сондай заттар, короче, жөндейтін заттар. Оны не дейді, машинамды. Қазір мен машинам осындай болып тұр, әп әдемі. И осындай, достар, басқа не бар бізде? Мына жақта арты осындай, мінекей, біткен болатын. Мына жерде, короче, отырасың, уф деп, күн ыстығында терлеп кеттім ғой дейді да, мына жаққа мұздай суларды салып қояды. Мына жақта, короче, не пісіреді? Шашлык машлык бір нәрселер пісіреді. Короче, мына жаққа бургер қойып қояйын, өтірік бургер пісіріп жатқан сияқты. Мінекей, бургер қоя алады, осылай бургер пісіріп отырамын біз деп. Мінекей, достар, и мына жерде бізде баняның іші осындай. Мына жерде, короче, менде өйстіп отырып шай ішеді мына жақта қонақтармен бірге. Мына жақта пар, сол баяғы, уф деп терлеп алады да, сөйтіп шығады да, бүйтеді да, мына жерге келеді да, пам пам дейді де, секіреді да, тәрс деп секіріп түсіп кетеді. И сосын мына жерде мұздай салқын суды алып алып ішіп отырады мына жақта. Короче, осындай, достар. Енді банямыз әлі өзгерген жоқ. И түтін шығатын жер осындай әп әдемі болып тұр. И және де басқа дым өзгерген жоқ, ауыл как обычно. Достар, бұйыртса ше, мына үйімді мен бұзып, банямды да бұзып, бірде үй салу керек негізінде. Сөйтем ба деп отырмын енді, бұйыртса. Мына жақтарда кәдімгі ауылымыз біздің. Иә, сол, иә, әйтпесе, достар, мына жақ дейтін қысылып кеткен болатын, тар тар шығып сол. Еще ана ауылда, короче, ауылға айту керек, мэрға айту керек, мынау жолдар түзе түзе деп бір нәрсе. Мынау асқабақтарды қарасаңыздаршы, достар, мына асқабақтар дейтін жителдер тастап кеткен ғой, қарасаңыздаршы. Короче, пісу пісіп алғанда тастап кеткен ғой жителдер, үйлеріне не кіргізіп алмайды. Короче, сондай бізде енді үйім, как обычно, достар. Мына жерде стулы тұр, мына жерде, короче, отыратын жері тұр. Иә, достар, как обычно, мына жақта осындай енді. Мына жақта, достар, сіздерге бағана видео түсіргенмін. Ойбай, мынау кресломды сындырып тастаппын ғой. Бағана сіздерге видео түсіргем выживаниядан, енді соны монтаждап жатырмын мына жерде. Опа, ей, мінекей, достар, короче, монтаждалып жатыр, қазір соны жүктейтін боламыз, достар. Иә, осындай енді, достар. Иә, басқа не дейміз, осындай. Ал, достар, гараж салған болатынбыз. Короче, видеомызды аяқтасақ болатын сияқты енді, достар. Ал видеомды аяқтайын. Сіздермен болған мен, Жанарыс. Пока пока, келесі видеода кездескенше, пока пока.